сәлеметсіздер ме балалар математика сабағын бастайық жүз сабақ бекту. осы сабақта сен үш таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрін қолданасын. бірінші ат өрнектерді баған түрінде есепте олардың мәнін өсу үретімен қойсаң төмендегі өлең жолдарын жазған ақынды анықтайсын біріншісі 640 бөлінген 2 тен болады 320. Келесі 840 бөлінген 4 тен болады 210. 660 бөлінген 3 тен болады 220. 620 бөлінген 2 тен болады 310. 390 бөлінген 3 тен болады 130. 430 көйту 2 тен болады 860 жүз он көбейту бес тең болады бес жүз елу екі жүз жиырма көбейту үш тең болады алты жүз алпыс жүз он көбейту тоғыз тең болады тоғыз жүз тоқсан жүз он көбейту болады төрт жүз қырық жүз отыз үш тең болады үш жүз тоқсан екі жүз отыз көбейту екі тең болады төрт жүз алпыс екі жүз болады төрт жүз 220 көбейту 4 тең болады 880. 240 көбейту 2 тең болады 480. 210 көбейту 2 тең болады 420. Келесі 480 бөлген 2 тең болады 240. 360 бөлген үш тең болады 120. Балаларында осы жауаптар бойынша өсі ретімен қойып көрейік. Екінші жаттығу амалдарды баған түрінде жазып, өрнектердің мәнін тап. Біріншісі 220 көйту 2 азайту 780 бөлінген 8. Алдымен көбеттуді орындаймыз, сосын бөлуді орындаймыз, ең соңында азайтуды орындаймыз. 220 көйту 2, 2 көйту 2 тем болады 4, 2 2 тем болады 4, 0-ді түсіреміз, сонда 440 болады. 880 бүлінген 8. алдымен сүктерді білеміз 8 бүлінген 8, тем болады 1. 1 көйті 8, тем болады 8. Ондықтарды білеміз 8 бүлінген 8, тем болады 1. 1 көйті 8, тем болады 8. 0 бүлінген 8, тем болады 0. 0 көйті 8, тем болады 0. Соны жауіпіміз 110 болады. Енді аз айтамыз. 440, аз айту 110, тем болады 330. Келесім, 990 жүз бөлінген үш қосу 120 жиырма төрт алдымен бөлуді орындаймыз сосын көбейтуді есептейміз ең соңында қосуды да есептейміз бөлуді орындайық 990 бөлінген үш жүздіктерді бөлеміз 9 бөлінген үш тең болады үш тимболады үш көбейту үш тең болады ондықтарды бөлеміз 9 бөлінген үш тең болады үш 3 көбейту үш болады азайтамыз 9 тең сонда толық бөлінді бірліктерді бөлеміз 0 бөлінген үш тең болады 0 0 көбейту үш тең болады 0 Соны жауабымыз 330 болады келесі 120 көбейту 4 2 көбейту 4 тең болады 8 1 көйті 4 тең болады 4 Соны жауабымыз 480 болады енді қосамыз 330 қосу 480 тең болады 810 келесі 760 бөлінген 2 азайту 930 бөлінген 3. Алдымен бөлдеуді орындаймыз, сосын азайтуды есептейміз. Енді келесінде 640 бөлінген 2 қосу 220 көбейту 2. Алдымен бөлдеуді орындаймыз, сосын көбейтуды есептейміз, ең соңында қосуды есептейміз. Балалар өзіміз де есептеп көрек. Есептеп болдық па балалар? тексерек. үшінші жаттығу есепті шығар алғашқы шыққан кір жуғыш машине бір рет кір жуу үшін жүз жиырма литр су жұмсады қазіргі машине 10 рет кір жууға қанша литр су жұмсаса алғашқы машине 4 рет кір жуу үшін сонша литр су жұмсады қазіргі кір жуғыш машине бір рет кір жуғанда неше литр су жұмсайды қысқаша шарты алғашқыда бір рет жуу үшін жүз жиырма литр су қажет болады енді бізге айтылды алғашқы төрт рет кір жуғанға жұмсалған су тең болады қазіргі он рет жұмсалған су сонда шешуін жазайық алғашқы төрт реттікін табамыз 120 көйті түр, тен болады 480. Қазіргі бір рет кір жуғу үшін, қанша литр суғы жұмыс айтынан үшін, 480-ді бүлеміз 10-ға, тен болады 48. Сонда жауымыз қазіргі кір жуғыш машине бір рет кір жуғанда 48 литр суғы жұмыс айды. Төртінші жаты оқы жазылуы бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. А бөлігі динамо хаузы жүз жиырма бала дельфин хаузы одан үш есе артық барлығы қанша бала динамо хаузына жүз жиырма бала сияды дельфин хаузына одан қарағанда үш есе артық бала сияды барлығына қанша бала сияды шешуі жүз жиырма көту үш тең болады үш жүз алпыс яғни біз дельфин хаузына қанша бала сиятынын таптық енді барлығын табу үшін екеуін қосамыз сонда 120 қосу 360 тем болады 480 жауабымыз барлығына 480 бала сияды ә бөлігі балалар 360 бұл 3 кем ересектер қанша бір бірінен қанша кем есеп құрастырып көрек. кинотеатрға 360 балалар барды бұл ересектерге қарағанда үш есе кем балалар ересектерге қарағанда неше адам кем шешуі алдымен қанша ересектер барғанын есептейік сонда 360 жүз алпыс үш тең болады мың сексен енді мың сексен азайту үш жүз алпыс тең болады жеті жүз жиырма сонда жауабымыз жеті адам кем бесінші жаттығу а бөлігі әлия мен сырым әр отбасы бір тәулікте қанша литр су жұмсайтынын анықтау үшін зерттеу жүргізді сырымның отбасында төрт жан ал алияның отбасында үш жан бар зерттеу нәтижесі кестеде берілген кестедегі мәліметтер бойынша топтағы оқушыларға арнап сұрақтар құрастыр алдымен кестеге қарайық тамақ пісіруге сырымның отбасы сырымның отбасы 12 литр әлияның отбасы 10 литр жұмсайды екен ал ішуге жұмсалған су бойынша сырымның отбасы 8 литр су жұмсайды әлияның отбасы 6 литр су жұмсайды ыдыс жууға сырымның отбасы 6 литр су жұмсайды әлияның отбасы 5 литр су жұмсайды жуынуға сырымның отбасы 20 литр су жұмсайды әлияның отбасы 15 литр су жұмсайды енді кір жууға сырымның отбасы 5 литр су жұмсайды әлияның отбасы да 5 литр су жұмсайды екен басқа қажеттіліктерге сырымның отбасы 23 литр жұмсайды әлияның отбасы болса 19 литр жұмсайды барлығын есептегенде сырымның отбасы 74 литр су жұмсайды әлияның отбасы 60 литр су жұмсайды енді осы кесте бойынша есеп құрастырайық сырымның отбасы бір тәулікте 74 литр су жұмсайды әлияның отбасы бір тәулікте 60 литр су жұмсайды әлияның отбасынан қарағанда сырымның отбасынан қанша литр су артық жұмсалады Шешуы 74 азайту алпыс, темболады 16 литр. Сонда жауабымыз 16 литр артық су жұмсалады. Тағыда осылай есеп құрастыруға болады. Әлияның отбасында үш адам бар. Олар бір тәулікте 60 литр су жұмсайды. Сонда бір адам бір тәлікте қанша су жұмсайды. Шешуы алпыс бүнген үш, болады 20 Соны жауабымыз, бір адам, бір тәлікте 20 литр сұғы жұмсайды. Алтыншы жаттығы өрінектерді салыстырым. Біріншісі, 930 бөлінген қосу 8 көйті 9, және де 930 бөлінген үш қосу 56. Ал мен бәрі несептеп шығарайық. 930 бөлінген үш қосу 8 көйті 9. 930 бөлінген 3 тең болады 310. 8 көйті 9 тең 72. Екен қосқанда 382 болады. Енді келесіне есептейік. 930 бөлінген 3 қосу 56. Алдыме бөлуді есептейміз. 930 бөлінген 3 тең болады 310. 310 ға 56-ны қоссақ 366 болады. Енді 382 мен 366-ны салыстырғанда 382 үлкен. Сонда 930 бөлінген үш қосу 8 көйті 9 үлкен 930 бөлінген үш қосу 56 келесі 310 көйті үш қосу 26 және де 310 көйті үш қосу 80 бөлінген 4 бәрінесіп тек 310 көйті үш қосу 26 тен болады 310 көйті үш тен болады 930-ға 930 26-ны қоссақ, 956 болады. Енді 310 көйді үш қосу 80 бүнгін 4. 310 көйді үш тем болады 930, 80 бүнгін 4 тем болады 20. Екі үн қосқанда 950 болады. 956 мен 950 әріне 956 үлкен. Сонда 310 көйді үш қосу 26 үлкен 310 үш көйту үш қосу 80 бүлінген 4. Келесі, 130 көйту екі азайту 28 бүлінген жеті, және де 130 көйту екі азайту екі. Бәрін есіптейміз, 130 көйту екі азайту 28 бүлінген төрт. 130 көйту екі тем болады 260. 28 бүлінген жеті тем болады екеуін азайтқанда 256 болады. Келесі, 130 көйту 2, азайту екі. 130 көйту екі тем болады 260. 260-қа 2-ін азайтсақ, 258 болады. 256 мен 258-ді салыстырғанда, әрине 258 үлкен. Сонда, 130 көйтіу екі азайту 28 бөлінген жеті күші. 130 көйтіу екі азайту екі. 680 бөлінген екі қосу 5 және 680 бөлінген екі қосу 30 бөлінген алты. Бәрі несептек 680, 680 бөлінген екі қосу 5, 680 бөлінген екі темболады 340. 340-қа 5-ті қосақ 345 болады келесі 680 бөлген 2 қосу 30 бөлген 6 алдымен 680 бөлген 2 ні есептегенде 340 болады 30 бөлген 6 тем болады 5 енді 340-қа қосамыз 5-ті тен болады 345 345-пен 345 тен сонда 680 бөлінген 2 қосу 5 тең болады. 680 бөлінген 2 қосу 30 бөлінген 6. 7-ші жаттығу теңдерлерді шеш. 1-шісі 4 көйту x тең 787 азайту 347. Теңдердің оң жағындағы азайтуды орынаймыз. 787 азайту 347 тең болады 440 x тен болады 440 бөлінген 4 x тен болады плюс 10 келесі 654 аз ету 310 көйту 2 алдымен теңдеудің оң жағындағы көп етуді есептейміз 310 көйту 2 тен болады 620 егілік тен болады 654 азайту 620 сонда егілігіміз 34 болады келесі 24 қосу x тен болады 340 көбіту 2. Теңдеудің оң жағын есіптейміз. 340 көбіту 2 тең болады 680. Сонда x тең болады 680 азайту 240. x-іміз 440 болады. 8-ші жаттығу бос орындарды толтыр. Бізге бірінші көбіткіштің 10 ондығы белгісіз. Ал көбіттіндінің мәні бойынша жүздікпен бірлік орындары бос алдымен ондықтарды қарайық қанша көбейту үш тең болады тоғыз тоғыз бөлінген үш болады ұш. сонда 230 жүз үш болады екен жүздіктерді көбейтейік екі көбейту үш тең болады алты енді бірлікті түсіре саламыз сонда екі жүз отыз үш болады алты келесінде бізге бірінші көбейткіштің жүздігі белгісіз көбейтіндінің мәні бойынша ондық белгісіз енді ондықтарды бірінші көбейтейік бір көбейту екі тем болады екі енді бірінші көйткіштің жүздікті табайық қанша көбейту екі тем болады сегіз яғни сегіз бөлінген екі тең болады төрт сонда төрт жүз он екі тем болады сегіз жүз келесі бізге бөліндінің мәні бойынша ондық пен бірлік белгісіз және де бөлу алгоритмі бойынша ондықты бөлінген орындары бос сонда ондық бізде алты қалады 6 бөлінген екі тең болады үш екі көбейту үш тең болады алты алты азайту алды, тең нөл бірліктегі нөлді түсіре алды. сонда 0 бөлінген екі тең болады нөл сонда жауабымыз сегіз жүз алпыс бөлінген екі тең болады төрт жүз келесі бізде бөліндің мәні бойынша бүздік пен бірлік белгісіз. Енді бөліндіні мәні бойынша бүлейік. 603 тең болады 2. 2-ні қой түш тең болады 6. Енді бірлік бойынша 0 қалды. 0 бөлінгенүш тең болады 0. Сонда жауабымыз 630 бөлінгенүш тең болады 230 балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар